Өткен сенбіде қалалық кәсіпкерлік бөлімінің ұйымдастыруымен көшеттер жәрмеңкесі өтті. Нұрғасыр орталық мешітінің автотұрағында жеміс ағаштарының көшеті, көпжылдық гүлдер мен экзотикалық өсімдіктердің алуан түрі қойылды. Дәстүрлі түрде өткізілетін жәрмеңкеге жергілікті шаруа қожалықтары мен жеке кәсіпкерлер қатысты. Көшеттер жәрмеңкесі көктем мен күз айларында дәстүрлі түрде өткізіледі. Осы ретте ақтөбеліктер ағаш көшеттерін сатып алып, қаланы көгалдандыруға өз үлесін қосып жатады. Жәрмеңкеде жергілікті климаттық жағдайларға бейімделген ағаштар мен бұталардың сан алуан түрі сатылды. Қазіргі уақытта 155 жылға арналған көшеттер жәрмеңкесі өткізіп отырмыз. Қала тұрғындарын өте жақсы сұраныс болып отыр. Біздің қатысып, қаласының шаруалар қожалықтары көшеттерін өсірумен және сатумен айналысатын жеке және заңды тұлғаларын өз өнімдерін ұсынды. Жәрмеңкеде көшет өсірумен айналысатын шаруа қожалықтары мен жеке кәсіпкерлер өздерінің өнімдерін ұсынды. Мамандардың айтуынша, ақтөбеліктер көктем айларында жәрмеңкеге көбірек қызығушылық танытады. Олардың көбі саяжай тұрғындары. Басым бөлігі жеміс ағаштары мен бұталардың көшеттерін сатып алады. Ал күзде қарапайым тұрғындар көпқабатты үйлер мен жеке аулаларға көшет сатып алатын көрінеді. Бізге келушілер көбінесе жеміс ағаштарды сұрайды, гүлдерді сұрайды, гүлдеп тұрған бұталарды сұрайды. Солардың сұрауы бойынша енді баршылықта сол беруге тұрсамыз. Енді жаңағы сатушылардың айтуы бойынша бәрі де риза, соған біз де қуанамыз. Сол қуана-қуана бүгін осы жәрмеңкеге қатысып отырмыз. Сол енді рахмет осы әкімшілікке осындай біз үшін осындай бір мереке ұйымдастырып жүрген үшін. Ұйымдастырушылардың айтуынша, қыркүйек айының соңына дейін жәрмеңке апта сайын әр демалыс күні өткізіліп тұрады. Эльмира Көшекбай, Николай Сырбов, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.